Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум, құрметті бауырлар. Біз сіздермен үшінші сабаққа келдік. Үшінші сабақта сіздерден мим және тә, нун, яй әріптерін өтетін боламыз. Бұл әріптердің барлығы жіңішке әріптерге жатады. Және де жіңішке әріптер біз сіздерге айтқан болатынбыз. Ол ә әріпімен оқылады. Бә, би, бу, тә, ти, ту, нә, ни, ну деген секілді. Біз мим әріпіне келдік. Енді араб әріптерінде сөздің басы, сөздің ортасы, сөздің соңы боп жазылатын боп бөлінеді. Мысалы, мим әріпінің басталуы осындай домалақпен басталып, үстіне ақ ойылып, мә. Келесіде ортадағы әріп ми, соңындағы әріп ол негізгі мим әріпі болып жазылады, ол му. Мә, ми, му. Әм, им, мур, муз, р, у, м, ә, мә, ро, у, ми, ро, әм, ру, им, ру, ром, зу, ир, ми, мәр, мәр, ром, ром, зәм, зәм, әр, әр, зәм. Бұл мим әріпінің оқылуы. Енді келесі әріп бізде тә әріпі. Тә әріпі де жіңішке әріпке жатады. Сөздің басы, сөздің ортасында ти, сөздің соңы ол негізгі әріпі жазылады. 28 әріптің ішіндегі 7 әріп жуан болатын болса, қалғандарының барлығы жіңішке, олар ә әріпімен оқылады. Сол жіңішке әріптердің біреуі ол тә әріпі. Тә, ти, ту, мәт, м, и, т, мит, м, у, т, мут, тә, мә, р, тәмір, тәрир, тәрир, з, у, р, зур, тә. Әмәр, әмәрти, мәрор, ту, мәрор, ту, умир, ту, умир, ту, әмәрот, әмәрот, әмәр, тум, умир, тум, мәрор, тум, мурир, тум. Біз медреседе оқып жүрген кезде, бала күнімізде, ұстазымыз бұны әр қайсысын әріптерді 20 рет оқуды тапсыратын. Сонда келесі әріптерге көзім үйреніп қалып, келесі әріптерді оңай оқуға жеңіл болады деген. Біздің келесі әріпіміз нун әріпі. Сөздің басында айтқанымыздай, бұл сөздің басында жазылатын нә әріпі. Екінші ортасында, соңында былай кәдімгі негізгі әріп жазылады. Нә, ни, ну. Біз нә, ни, ну әріпін жаздық. Ән, ин, з, и, н, зин, м, ә, н, мән, м, и, н, мин, н, ә, м, нәм, ән, тә. Н, и, м, ним, тә. Ән, тум. Н, и, м, ним, т, у, м, ним, тум. Н, ә, з, и, нә, зи, ру. Нә, зи, ну, ә, мәр, нә. У, мир, нә. Мәрор, нә. Мурир, нә. Әмрор, нә. Бұл бізде нә әріпі. Келесі әріпіміз яй әріпі. Сөздің басы иә, сөздің ортасы и, сөздің соңы ю. Ол негізі кәдімгідей яй әріпі. Әй, әй, му, зәй, ту, зәй, ту, зәй, ту, мәй, ту, мәй, ту. Бұл әріптердің барлығын біз өтіп кеткенбіз.
жоғарыда айтқанымыздай, тек өтіп кеткен әріптермен ғана бізге сабақтарды беріп жатыр. Ро, ю. Біз жоғарыда айтқанымыздай, бұл әлиф тек а, и, у мен келсе ғана оқылады. Бұл сукун сол әріптің өзін оқытады дедік. Әлиф, демек, бұл жерде оқылып тұрған жоқ. Ро, ю. Ро, ю. Тек ро, ю мен тұр. Одан кейінгі әріп ром, ю. Ром, ю. Йемен. Йемен. Мәр, ям. Мәр, ям. Мәйзәр. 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 Мәй, мән. Мәй, мән. Әймән. Әймән деген сіздерге таныс, ол Әймән деген секілді. Әймән. Әмройни. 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 Зәйтәйни. Зәйтәйни. Зәйтәй. Зәйтәйни. Әймәйни. Әй мәй ни. Әй мәй ни. Мәй тәйни. Мәй тәйни. Мәй тәйни. Бұл әріптердің жазылуын біз сіздерге салатын боламыз. Және соларға қарап сіздер көшіріп жазып келесі сабақтарға дайындалып отыруларыңызды біз сіздерден сұраймыз. Алла Тағала әрбір жазып жатқан, әрбір оқып жатқан уақыттарымызға сауаптан жасын. Пайғамбарымыз әрбір әріпінде бір сауап бар деген. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар. Мә, ми, му, әм, им, мор, муз, рум, эмера, умира, эмру, имру, рамзу, ирми, мармар, рамрам, земзем, эрзем, те, ти, ту, эт, мет, мит, мут, темер, терир, зорте, эмерти, мерорту, умирту, эмерот, эмертум, умиртум, мерортум, мурирттум, на, ни, ну, ан, ин, зин, мен.
Min. Nam. Ente. Nimte. Entum. Nimtum. Neziru. Nezinu. Amarna. Umirna. Mararna. Murirna. Amrarna. Ya. Yi. Yu. Ay. Aymu. Zaytu. Maytu. Rayu. Ramyu. Yemen. Maryam. Meyzer. Meymen. Eymen. Emrayni. Zeyteyni. Eymeyni. Meyteyni.